Саламатсыздар ма? Бүгін сіздермен қазақстандық нөмірлерді идентификация жасау керек екенін айтамын. Мен өзім идентификацияны бүгін өттім. Бүгін осы идентификация жасайтын орталыққа бардым. Сол жерде 5 минуттың ішінде маған идентификация жасап берді. Яғни ең үлкен статусты қойып берді маған. Идентификация жасау үшін жаңағы өздеріңіздің бірінші тұратын жерлеріңізді Yani sol tarafta cebinizdeki ofisin adresini bilip alıp görüp. İnternet yolsa ki, internet yolsa ki, iyi gidiş yazsanızlar. Olsun ne sayı çıkart, geri geçirip. Ne yol şerdin kırıp. Hazır boş edin. Ve bu cebde inastranın gırajdanım dediğim var, son basa ister. Ne olsun da şarap bu cebde. Мен Қазақстан. Қазақстан азаматтарынан алған мен алтын бастаңыздар. Осы жерде қазір офистердің, яғни орталықтардың адрестері келіп шығады. Мына жұмыс істеу уақыты. Мен мына жерде адрестер тұрады. Мен Алматыда тұрған болсаңыз, Алматы адрес тұрады мына жерде. Ақтау болса, Ақтау мекенжайы тұрады. Ақтөбе, Атырау, Жезқазған, Қарағанды, Көкшетау, Қостанай, Қызылорда, Нұрсұлтан, Павлодар, Петропавл, Семей, Талдықорған. Осының барлығы бар осы жерде. Мен өзімді Талдықорғанға алып жатырмын, сондықтан мен бүгін осы офиске бардым. Бармасын алдым жаңа астына телефон нөмірге хабарластым жұмыс уақыттарын сұрап жаңағы точно адрестерін сұрап бардым 5 минуттың ішінде маған идентификация жасап берді бұл тегін ешқандай ақша төлемейсіз куәлігіңізді ала аласыз өзіңізбен бірге сосын кей кошелек бар телефонды өзіңізге бірге алып барасыз сол телефоннан өзі жасап беріп настройкасын сосын идентификация жасауға заявкасы Енді мен көрсетейін сіздерге қандай идентификация жасалған. Мен де мына идентификацияны басамыз. Менде профессиональный статус тұр. Бұл ең жоғары статус. Яғни кейбір кошелекпен максимально қолдана аласыздар. Ақша шешуге болады, платеж жасауға болады. Яғни перевод жасауға болады. Менде профессиональный статус. Сіздерде қазір минимальный статус болып тұрады. Идентификация жасалмаған адамдарда. Егер идентификация жасалса, мына профессиональный статусқа ауысады. Барсаңыздар, демде жасап береді, ешқандай уақыт алмайды. Ең бастысы өзіңізбен удостоверение, жаңағы куәлігіңізді алып аласыз. Телефоныңызды ішіне жаңағы үйге тіркелген нөмірмен қоса. Сол оған идентификация жасау ондай қиын емес. Олардың офисіне барып жолықсаңыздар болады. Мен олардан сұрадым, онлайн жасауға бола ма деп. Онлайн жасауға болмайды. Тек сол қалалардағы офистерге барып, сол жерге арнайы сол маман отырады, соларға барсаңыздар жасап береді. Онлайн заявкасыңыз ол босқа, ол бәрібір отказ келеді олардан. Өйткені сіз өзіңіз баруыңыз керек екен орталыққа. Сол ағайындар, рахмет. Пайдалы болған болса, видеоға лайк басыңыздар, сұрақ болса астына комментарий жазыңыздар.